Қайырлы күн барша көрермендер, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен подсолнух, яғни күнбағыс деп аталатын өте дәмді салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Және ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып отырыңыздар. Алдымен салатымызға қажетті қоспалардың бәрін пісіріп дайындап аламыз. Суға пісірілген тауық етін кубиктап тураймыз. Келесі пиязымызды да кубиктап турап аламыз. Сырымызды үкіштің үлкен көзінен өткізіп аламыз. Піскен жұмыртқамыздың ағын сарысынан ажыратып аламыз. Бұл рецептен негізі 2 тарелка салат шығады. Келесі бөлек тарелкаға картошкамызды да үкіштің үлкен көзінен өткізіп аламыз. Барлығын дайындап алдық, енді тарелкамызға салатымызды жинайтын боламыз. Алдымен тауық етін саламыз. Үстіне пияз саламыз. Оның үстінен майонез бен сетка жасаймыз. Арасына тұзымыздан сеуіп отыруды ұмытпаймыз. Келесі слой бізде картоп. Картопымызды салып, жақсылап шанышқының көмегімен жаймалап аламыз. Картопымыздың үстіне тағы да аздап тұз себеміз. Майонезден сетка жасаймыз. Үстіне жұмыртқаның ағын үкіштен өткізіп салатын боламыз. Шанышқымызбен бір тегіс етіп жаймалап аламыз. Аздап тұз және майонезімізді жағамыз. Тұз және картопымызды екінші слой қайталаймыз. Жақсылап жаймалап аламыз. Тағы да аздап тұз сеуіп, майонез жағып шығамыз. Ендігі слой бізде сыр. Сырымызды салып, шанышқымен жақсылап орналастырып аламыз. Майонезімізді құйып, шанышқымен барлық жеріне жеткізіп жағып шығамыз. Бізде енді соңғы слой жұмыртқаның сарысы қалды. Оны үкіштің ұсақ көзінен өткізіп саламыз. Енді шетін айналдыра чипсыларымызды күнбағысқа ұқсатып тізіп шығамыз. Чипсылардың Pringles, Crackers, Lay's сияқты оригинал түрін пайдаланасыздар. Ең бетіне ортасынан бөліп сүйексіз маслины пайдаландым. Міне біздің салатымыз дайын болды. Өте дәмді, өте тойымды, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнаса менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдыда әлі де неше түрлі пайдалы әрі оңай жасалатын рецепттер салатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Сіздермен бірге болған Меруерт.